Нұрсұлтанда сағат 7:00, біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде Жанар Мендегерей. Қайырлы таң. Алда көретіндеріңіз. Өңірлерде вакциналауға қызу дайындық басталып кетті. Ақтөбе облысына егу жұмысын бастау үшін 150 мың екпе дозасы жеткізілмек. Германия қақпаларын тарс жауып жатыр. Әсіресе қауіпті дерт жайлаған 20-дан астам мемлекеттерге аумаққа кіруге рұқсат жоқ. Көліктің көк түтіні тұншықтырып бітті. Қызылорда облысында тіркелген 107 мыңдай автокөліктің 1/3 бөлігі ауаға шамадан тыс зиянды заттар бөледі. Енді осы және өзгеде жаңалықтар толығырақ. Бүгін еліміздің біраз бөлігінде сынап бағанасы төмендеп аяз күшейеді. Әсіресе Павлодар мен Шығыс Қазақстан облыстарында ауа температурасы -40 градусты көрсетеді. Кей жерлерде -43 градусты көрсетеді дейді синоптиктер. Осыған ұқсас жағдай Қарағанды облысында да болады. Ал Қазақстанның батыс және оңтүстік өңірлерінде желдің екпіні күшейіп тұман басады. Оның ішінде Атырау, Ақтөбе және батыс Қазақстан облыстарында көктайғақ болады. Жолдағы қозғалыс қиындауы мүмкін. Ақмола, Жамбыл, Қостана және солтүстік Қазақстан облыстарында желдің жылдамдығы секундына 20 метрге дейін жетеді деп отыр. Ал Ақтөбе облысында халықты коронавирус инфекциясына қарсы егу жұмысын бастау үшін 150 мың вакцина дозасы жеткізіледі. Осыған орай республикалық бюджеттен тиісті қаржы бөлініп, екпе жасайтын медицина ұйымдары дайындық көруде. Тілші әңгімелейді. Қауіпті індетке қарсы вакцина облысқа кезең-кезеңмен жеткізілмек. 6000 доза болатын алғашқы партиясы алдағы бірер аптада келінеді. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы өкілдерінің айтуынша, екпе тегін және ерікті түрде салынады. Алдымен дәрігерлер, мұғалімдер, полиция қызметкерлері және созылмалы ауруға шалдыққан жандар қамтылады. Қазіргі кезде вакцинамен жұмыс істейтін медициналық қызметкерлер, дәрігерлер арнайы онлайн курстардан өтіп жатыр. Бұнда вакцина ерекшелігі айтылады және де қалай салу керек, қандай қосымша шаралар өткізу керек, және де әсері қандай, соның бәрі қазір оқу өтіп жатыр. Бастапқы кезде біз Спутник V деген Ресейдің вакцинасын әрі қарай барлық зерттеу фазаларын өткеннен кейін өзіміздің де отандық вакцинамызды қолдануды деп жоспарлап отырмыз. Ақпан айында басталатын бұл жұмыс облыс орталығындағы 12, аудандардағы 13 ауруханада жүргізіледі. Қазір мекемелерде әзірлік басталған. Екпе салатын дәрігерлер арнайы курстан өткізіліп, вакцинаны бірінші кезекте алуы тиіс жандар анықталып жатыр. Бұл ретте адам денсаулығының көрсеткіші есепке алынбақ. Вакцинация салатын өзінің кабинеті болады. Арнайы екпе арқылы адамдардың иммунитеті күшейтіліп, аурудың алдын аламыз. Ең алдымен бұл егде жас адамдары, 65-тен жоғары жас адамдарға және созылмалы аурулары бар, учетта тұратын адамдарға салдырамыз. Дәрігерлердің айтуынша, қауіпті індетке қарсы вакцина ереже бойынша 2 рет салынады. Яғни алғаш рет салынған соң 21 күннен кейін тағы алуы қажет. Нәтижесінде ол вирусқа мүлде шалдықпауы немесе аурушаңдық кезеңнен жеңіл өтуі мүмкін. Екпені 18 жастан асқан кез келген тұрғынның алуына да мүмкіндік бар. Вакцина болса алар едім. Енді қажет қой, енді қорғану үшін ауырмау үшін алу керек онда. Қолды. Оны ойланама, уақытына көре. Қарап жүрмін ғой. Бәрі нормально, әлсіне тексереді. Скрининг деген бар. Енді адамдармен араласқасын меніңше керек сияқты, қандай ауруы бар адаммен араласып жатырмыз, білмейміз ғой жан жағымдағылар. Бізге зияны жоқ, пайдасы болса алам. Әзірге өңірдің эпидемиологиялық жағдайы тұрақты. Дегенмен мамандар ахуалдың кенеттен өзгеруі ықтимал дейді. Әрі келер айда қауіпті індетке шалдығушылар саны өсуі мүмкін деген болжам бар. Сондықтан да тұрғындарға бетперде тағып, өзге де қажетті қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауды ескертеді. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24. Қырғызстан үкіметі елді вакцинамен қамтамасыз ету үшін жоспар құрды. Алатаудың арғы бетіндегі ағайынға халықаралық ұйымдар мен одақтас мемлекеттер көмектесуге дайын. Алайда денсаулық сақтау министрлігінің мәлімдеуінше, вакцина алудан гөрі оны сақтау қиын болатын түрі бар. Қырғызстан денсаулық сақтау министрлігі нақты қандай вакцинаны сатып алатынын әлі күнге дейін білмейді. Арнайы жұмыс тобы нарыққа шыққан препараттардың тиімділігін зерттеп келеді. Ал осы кезде түрлі халықаралық ұйымдар өз көмегін ұсынды. Мәселен, Қырғызстан кіретін иммунизация және вакцинация бойынша жаһандық альянста коронавирусқа қарсы вакцинаның 8 түрі бар. Медикте лайықты бағасымен қатар сатып алатын препараттардың тиімділігіне сенімді болуы керек. Каждый день
Күн сайын вакцинаның жаңа түрлері қосылып отыр. Қазіргі кезде вакцинаның 150 түрі қолданыста бар. Одан бөлек 60 түрі клиникалық сынақтан өтіп жатыр. Сарапшы тобымыз күн сайын COVAX бағдарламасымен байланысады. 11 қаңтарда бұл ұйымымызға Pfizer вакцинасын ұсынды. Бірақ қолдану үшін оны 70 градус суықта сақтау қажет екенін білесіздер. Pfizer вакцинасын арнайы тоңазытқыштарда сақтау керек. Біреуі 4000 доллар тұрады. Алғашында осы тоңазытқыштарды сатып алуға ақш үкіметі көмектеседі деген ақпарат шықты. Алайда кейін денсаулық сақтау министрі бұл шығынды халықаралық ұйымдардың бірі өтейтін мәлімдеді. Ал ресейлік вакциналарды сақтау бұдан оңай. Оған қоса Қырғызстанда оған қажетті құрал жабдықта бар. Россия разработана 3 вакцины. Ресейде 3 вакцина, Спутник В, Эпивак Корона және Вектор шығарылды. Оларды минус 2 және минус 20 градус аралығында сақтауға болады. Біз Ресей Федерациясынан 500 мың вакцина сұрадық. Біздің жағдайға сәйкес келетінін сатып аламыз. Бұл мақсатқа медиктер қаржы министрлігінен 2,5 миллион доллар сұрады. Бюджет тапшылығына душар ел үшін бұл қомақты қаражат. Дегенмен халық денсаулығының маңыздылығын ескеріп, үкімет қосымша қаржыландыру көздерін қарастырады. Вакцина келсе де, елде індет басылатына толық сенім жоқ. Өйткені түрлі асқынуларынан қауіптенетін көп адам екпе алғысы келмейді. Дәурен Ақашұлы, Бақыт Шермашев, Хабар 24, Бішкек, Қырғызстан. Ал Германия елге кіру ережелерін ширата түсті. Жаңа шектеулер қауіп-қатер аумағы деп танылған 20-дан аста мемлекетке қатысты қолданылады. Бұл тізімде Қазақстан жоқ, оған АққШ, Испания, Португалия, Египет, Израиль сондай-ақ Балтық жағалау елдер енген. Германиядағы жаңа ережелер туралы Ернат Мелісұлы баяндайды. Германияға қауіп-қатер аумағынан келетіндер коронавирус тестін көрсету міндетті. Оны федералдық полиция тексереді. Сырттан келгендер 10 күндік карантинде болады. Қазір Франкфурт пен Мюнхендегі әуежайларда жолаушыларды бақылау күшейтілді. Коронавирус мутациясы тіркелген Ұлыбритания, Ирландия, Оңтүстік Африка және Бразилиядан оралғандар теріс нәтижесі бар анықтаманы тіркеуден өтпей тұрып көрсетуі тиіс. Австралия, Япон, Тайвань, Сүйткорея, Халпинзел. Австралия, Жапония, Тайвань және Оңтүстік Кореядан әуежайға келгендердің бәрін тестілеуге мүмкіндік бар. Германия құрлықтың ортасында орналасқан ғой. Бізде шекара ашық тұр. Мысалы, Германия мен Нидерланд арасында мыңдаған адам қатынап жүр. Бірақ оң өзгеріс байқалады. Сарапшылар Германияда британиялық, Оңтүстік Африкалық және бразилиялық штамм тіркелді деп дабыл қақты. Саясаткерлер қосымша шаралар енгізуді жалғастырды. Мәселен, бұдан былай тұрғындар қоғамдық орындар мен дүкендерде тек бетпердемен жүруі тиіс. Бұрынғыдай бетті орамалмен тұмшалауға болмайды. Бетперде тәртібін бұзғандарға 500 евроға дейін айыппұл салынады. Індет әлемде таралып жатыр. Бизнеспен айналысатын және нақты ісі бар адамдар әлі сапарда жүр. Бірақ біз мұндай жүріс тұрысты шектеуге шақырамыз. Елде індет азайса, 14 ақпаннан кейін шектеулер алынуы мүмкін. Бірақ әзір 3 апта бойы мейрамханалар, бассейндер, мектептер жабық болады. Жақында жүргізілген сауалнама қатысқандардың 69% карантиннің ұзартылғанын қолдапты. Ернат Мелісұлы, Шолпан Найманбаева, Хабар 24, Германия. Ал Нидерландта бүгіннен бастап коменданттық сағат енгізілді. Бірінші түні тәртіп бұзған 25 адам қамауға алынды. Урк ауылындағы жастар коронавирусқа тест тапсыратын ғимаратты өртеген. Бұзақылар полицейлерге жаңғыш заттармен тас лақтырып бірнеше көлікті қиратқан. Сақшылар бүкіл ел бойынша 3600-ден астам адамға 95 евро айыппұл салды. Ал ел астанасы Амстердамда жым-жырт. Мұнда ойын-сауықтан көз ашпайтын тұтас бір ауданның көшелері бос қалған. Нидерландта коменданттық сағат 2-ші дүниежүзілік соғыстан кейін алғаш рет енгізіліп отыр. Бұл елде 9-ші ақпанға дейін кешкі сағат 9-дан таңғы 4:30 Коменданттық сағат мен үшін ауыр болып жатыр. Себебі жаспын, жүріп тұрғым келеді. Бірақ сонда да заңға бағынамын. Шектеу шараларынан оң нәтиже болады деп үміттенемін.
көршіңе көмектес. Осы қағидан ұстанған Польша дәрігерлері көлшел Словакияға әртестеріне көмекке келді. 200-ден астам маман шегаралық аймақтағы тұрғындардан сынамал тексерді. 26-шы қаңтардан бастап, індет жұқтырмаған азаматтар ғана жұмысқа шығады. Жалпы Словакияда Рождество алдында қатан карантин мен коменданттық сағат енгізілген еді. Біз Словакияға өз ниетімізбен келдік. Осындай қиын кезде көршілерге қол ұшын созған дұрыс деп есептейміз. Біздің де басымызға күн туы мүмкін. Ал жаңа Зеландияда соңғы 2 айда бір адам ғана COVID-19 жұқтырған. 56 жастағы әйел жақында Еуропаға барып келген. Содан кейін 2 рет тест алып, коронавирус анықталған соң оқшаулау орталығына жатқызылды. Жаңа Зеландияда індет соңғы рет 21 қарашада анықталған еді. Науқастың коронавирустың қандай штамына шалдыққан әзірге белгісіз. Онымен араласқан басқа адамдарының да тест алынып, барлығы карантинге жабылды. Бүкіл ел бойынша дабыл қағу әлі ертерек, бірақ халыққа тиісті ақпаратты жедел жеткізіп отырмыз. Тұрғындарға айтар өтінішім, денсаулығыңыздан кінәрат шығып, өзіңізді жайсыз сезіне бастасаңыз, тез арада тест тапсырып, нәтижесі белгілі болғанша үйде отырыңыз. Ал әлемде есірткі тасымалдаушы ең атышулы қылмыскердің бірі Амстердам әуежайында қамауға алынды. Тегі қытайлық Канада азаматы есірткі саудасынан жыл сайын 70 миллиард доллар тауып келген. Ол бірнеше жыл бойы Интерполдың халықаралық іздеуінде болған. Қылмыскерді Австралия полициясы да таба алмай жүріпті. Ол заңсыз табыс тауып әлемнің ең ірі қалаларында казино ұстаған. Есірткі сатушы жақын арада Австралияға экстрадициялануы мүмкін. Жалғастырайық, өзіміздің Қызылорда облысында тіркелген 107 мыңдай автокөліктің 1/3 бөлігі ауаға шамадан тыс зиянды заттар бөлет. Бұл экология департаменті мамандарымен полицейлердің ай сайын жүргізетін рейттерінің нәтижесі. Атмосфераға таралатын қорғасының 86% осы темір тұлпарлардың шығындысы екен. Ал бейорганикалық заттардың қалыптан тыс түзілуі адам ағзасына тигізер жағымсыз әсері мол. Осыған орай өңірде 2021-2025 жылдарды қамтитын таза ауа жол картасы қабылданды. Бірлескен жоба аясында көліктерді экологиялық нормаға сәйкестендіру шаралары қарқынды жүргізілмек. Қоршаған ортаға әсіресе дизельмен жүретін ескі жүк көліктерінен зиянды газ көп бөлінеді. Мәселен, 20 жылдан астам құрылыс материалдарын тасымалдаумен айналысқан мына КАМАЗ-дан шыққан қою қошқыл түтін жарты шақырымнан көрінді. Газ талдаушы автотест құрылғысы да қолқаны қапқан газдың құрамында қорғасын көп екенін анықтап берді. Полицейлер көлік иесіне қозғалтқышты жөндеп, сапалы жанармай құю жөнінде бір жолғы ескерту жасады. Ал егер экологтардың нұсқауына құлақ аспаса, келесі жолы тәртіп сақшылары айыппұл арқалатып жібереді. Іс-шараның бір күнінде 15 автокөлік тексеріліп, оның ішінде 4 автокөлік нормативке сәйкес еместігі анықталып, Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 334 бабына сәйкес қайталанған жағдайда айыппұл салынатыны жөнінде ескертілді. Мамандардың айтуынша 1 литр бензинде 1 грамм тетраэтил қорғасын болады екен. Одан бөлек тітіркендіргіш альдегидтер бар. Олар көлік қозғалтқышында түгел жанып кетпесе, шайыр мен қара күйі көбірек тарайды. Қара түтіні будақтаған мына Нивадан алған сынамалар оның моторында осындай ақау бар екенін анық көрсетіп берді. Автотест нәтижесімен лас газ бөліну қалыпты нормадан бірнеше есе асып кеткен. Дизельдік көлемдік нормасы 2,5, ал бензиннің көлемдік нормасы 3,0. Қаладағы осы 4-5 нүктелерден өлшеу жұмыстарын жүргізіп тұрамыз ай сайын тұрақты түрде атмосфералық ауаға. Жалпы бірақ енді Қызылорда қаласы басқа өңірлерге қарағанда таза болып көрсетеді ғой. Ал мына шетелдік фураның түтіні көрінбейді, иісі де онша сезілмейді. Яғни бұл жаңа көлік. Рейттен түйсінгеніміз қызылордалықтар ескі әрі арзан транспорт түрін таңдайды, тұтынады және ағауын жөндеуге еш асықпайды. Әрине қалтасының шамасына қарайды, бірақ денсаулықпен қоршаған орта тазалығын алдыңғы орынға қойған дұрыс. Өйткені ауада қорғасын мөлшері көбейген сайын ол адам қанының құрамында да ұлғая береді. Нәтижесінде қанның оттегі мен қанығуы нашарлап, ағза белсенділігі төмендейді. Бұл көптеген ауру індет өршуінің басты себепшісі. Сондықтан көлікке салғырт қарамаған жөн. Қамбар Бекенов, Әлхайдар Тұрлыханов, Айтмұхаммед Байділдаев, Қызылорда, Хабар 24.
Кино саласында каскадерлік Оскар саналатын Таур сыйлығы Алматыға келді. Өткен жылдың күзінде Жайдарбек Күнгожинов жетекшілік ететін Намат Станс тобы әлемдік каскадерлер академиясының Таур сыйлығына ие болған еді. Коронавирустың кесірінен марапаттау рәсімі онлайн форматта өткен, араға біраз уақыт салып қола мүсін жеңімпаздардың табыс етілді. Тақырыпты тілшіміз Аршын Кемелжан жалғастырады. Бұл сыйлық қазақстандық каскадерға режиссер Ақан Сатаевтың Томирис тарихи драмасындағы түріктер үшін табысталды. Таурус сыйлығы әлемнің ең үздік экшн мамандарына беріледі. Осы марапатқа ие болсақ деп армандайтын каскадер жоқ шығар. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Жайдарбек Күнғожинов қола мүсінге ие болуын тынымсыз еңбектің жемісі деп біледі. Сондай-ақ бұл ұлттық кино тарихындағы үлкен жетістік. Өткен жылдың қарашасында онлайн табысталған мүсін күні кеше Жайдарбек Күнғожиновтың қолына тиді. Бұл Таурус стенді бірінші рет Қазақстанда, бірінші Средней Азияда, и вообще сіңгеде екінші Таурус. Бұны Томирис деген фильм экшенін алдық. Лучшей постановки иностранным фильме деп бағалап, сон алдық. Голливудта Оскар актердарға болса, Голливудта мына Таурус именно каскадердарға. Енді бұдан жоғары жоқ. Жоғары. Енді осы Таурус ең үлкен. Жайдарбек Күнғожинов кинодағы кәсіби қойылыммен әлемді бағындырған Номад Стунтс тобының құрылтайшысы. Ұжымның құрылғанына 20 жылдан асты. Әу баста 9 адаммен құрылған каскадерлердің саны қазір 80-ге жеткен. Қазақ жігіттеріне деген сұраныс жоғары дейді ұжымның құрылтайшысы Жайдарбек Күнғожинов. Бүгінге дейін олар Болливудтың ондаған фильмінде және Голливудтың көптеген үздік туындыларында каскадерлік түріктерді қойған. Таурус сыйлығынан кейін ұсыныс тіпті көбейген. Таурус алғаннан бері көп фильмдер шығып жатыр бізге. Мысалы, Болливудтың екі фильмі звандап шығып қойды уже биыл жұмыс істейік деп. Голливудтың бір үлкен фильмі уже сөйлесіп қойдық Дубайда түсіретін. Қазақстанды алсақ, Қазымханға дайындалып жатырмыз. Қажымханды бітірдік, боксерді бітірдік. Ат үстіндегі қойылымдар бойынша қазір Номад Стунтс каскадерлік тобына әлемде тең келетіндер аз. Жайдарбек Күнғожиновтың мақсаты каскадер жігіттерін санын арттырып, алдағы жобаларға тыңғылықты дайындалу. Аршын Кемелжан, Радик Жакупов, Хабар 24, Алматы. Ал Сиднейде күн ысыды, температура көрсеткіші плюс 30-ға жетті. Аптаптан саяз деген адамдар өзен судан шығар емес. Кеше екі адам суға кетіп көз жұмған, осыдан кейін жағажайда күзет күшейді. Елдің оңтүстігінде сынап бағанасы плюс 40 градустан асуы мүмкін. Ыстықпен бірге желдің екпінінде күшейді, сондықтан құзырлы органдар серфингшілерге барынша сақ болуды ескертіп жатыр. Аптапқа байланысты өрт шығу қаупі де артып отыр. Алдағы бірнеше күнде ауа-райы қатты ыстық болады. Әсіресе аптап елдің оңтүстік шығысында күшейеді. Ыстықтың беті келесі аптаның сейсенбісіне қарай ғана қайта бастауы мүмкін. Одан әрі аптап солтүстікке ауысады деп күтілуде. Ал Ресейде қолөнерден жаңа тренд қалыптасып келеді. Жаңаша кәсіптің негізін қалаған 29 жастағы Артем Шитков Самара тұрғыны бүлінген. Скейтбордтардан үй және сән бұйымдарын жасайды. Тіпті Артем осы бағытта жеке компания құрып алған. Оның айтуынша, скейтбордтар көбіне Канаданың сапалы және қатты емен ағашынан жасалады. Сондықтан болар бұл тауарлар экологиялық жағынан таза. Кейде сынған скейтбордтардан тегін тапсырғандар одан жасалған затты естелік үшін сатып алатын көрінеді. Артем Ресейде біраз танылып қалған, осыған Мәскеу, Санкт-Петербург, Қазан және басқа өңірлерден айына 250-дей скейтборд келеді екен. Тауарлардың бағасы әртүрлі, арзаны 4, ең қымбаты 5000 рубльге сатылады. Бұрын скейтбордты есім қалмай тебетін едім. Өмір салтым болды десем артық айтқандық емес. Бірақ кәсіби скейтбордшыға айнала алмадым. Тағы бір құмартқан ісім қол өнерді жақсы көрем. Басында менің заттарымды скейтбордпен айналысатындарға алатын шығар деп ойлағам. Бірақ клиенттерінің көбі қарапайым адамдар. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.